Солтүстік Қазақстанда түні бойы жаңбыр жауып, соңы көктайғаққа ұласты. Түнгі 12-лерде басталған жауын таңға дейін толастамады. Қозғалыс қиындығандықтан қоғамдық көліктер тоқтады. Такси шақыруда мүмкін емес. Оның үстіне ақысы бірден 3-4 есе өскен. Ал қала мектептерінде сабақ онлайн форматқа ауыстырылды. Дегенмен облыстық республикалық маңызы бар жолдар жабылған жоқ. Дәл қазір өңірде 2 градус жылы. Синоптиктердің мәліметінше бүгінде қолайсыз ауа райы сақталады. Қарлы жаңбыр жауып, желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді. Кей жерлерде тұман болуы ықтимал. Дауылды ескерту жарияланды.